Армысыздар, эфирде сұхбат бағдарламасы, сіздермен бірге мен Салтанат Пердешқызы. Қазақстанда білім беруді дамытудың мемлекеттік бағдарламасына қойылған маңызды міндеттердің бірі кемінде екі университетті әлемдік рейтингтерге ендіру. Қазіргі таңда осы жаһандық рейтингке енген қазақстандық жоғарғы оқу орындары бар ма? Неге біздің елімізде мамандар әлі күнге дейін тапшы? Бұл сауалдар төңірегінде бүгін біз Атамекен ұлттық палатасының жоғарғы оқу орындары білім беру бағдарламасының рейтингі жобалық кеңсесі жетекшісінің орынбасары Бауыржан Әшірәлімен сұхбаттасатын боламыз. Қайырлы күн, Бауыржан Мырза. Жоғарғы оқу орындары жайлы сөз еткенде еске түсетін мәселелердің бірі қажетті мамандардың тапшылығы, иә? Мәселен, бүгінгі таңда елімізде агрономдар жетіспейді. Бұл кәсіпті бастаған бизнесмендер агрономдарды шетелден алдырады. Осы мәселеге тоқталып кетсеңіз, неге әлі күнге дейін мамандар жетіспеушілігі мәселе әлі шешілген жоқ? Рахмет сұраққа. Біріншіден айта келетін дүние, негізі жоғары оқу орында қажетті мамандар жалпы дайындалып жатыр. Қай салада маман тапшы, соларға сәйкесінше грант береді. Осы кезде бізде жаңа мәселе пайда болды. Ол дегеніміз түлектердің өз мамандық бойынша жұмыс істемеуі. Мысалы, сіз айтып отқан агроном саласын біз зерттеп қарадық. Ол агроном саласында 2018 жылы бітірген түлектердің тек 5% ғана тікелей өз саласында жұмыс істеп жатыр. Яғни біздің қазіргі елде тікелей әр адам қай мамандықта жұмыс істеп жатқан көруге мүмкіншілік жоқ, бірақ біз саласын көре аламыз. Саласын көрген кезде міне тура осындай пайыздар шығып тұр. Осы кезде екі мәселе бар. Бұл неге туындайды? Біріншіден, адамдардың қызығушылығы болмауы. Қызығушылығы болмауы, яғни адам деген мамандыққа түскен кезде мен соның маманы боламын, мен сол жақта сол саланы дамытам, сол саламен саланы дамытқаннан кейін өзімді дамытам. Мен осындай қағидалармен бару керек. Бірақ өкінішке орай бізде ондай қағидалар ұсталмайды. Түлектерден сұрақ қойған болатынбыз. Сіздер осы мамандыққа қалай түстіңіздер? Солардың ішінде 50 мың түлектің ішінде 10 мың түлек. Қазіргі кезде біз сол мамандыққа әкешеміздің сұранысы бойынша әлде мамандыққа грант беру сұранысы бойынша міне осы екі мәселені айтып отыр. Себебі мамандықты дұрыс таңдамау болып тұр ғой. Бұл мәселенің себебі не деп ойлайсыз? Бұл мәселені қалай шешуге болады немесе? Бұл мәселені әлемдік практикада оқушы кезінен, ол 5-ші класстан бастап, жоқ деген кезде тікелей кәсіби бағдар беру керек балаға. Балаға содан бастап психологиялық, олардың мүмкіншілігі неге бейім, психология жағынан бала неге бейім, сондай секілді тесттер, жұмыстар жасалу керек. Ол мектеп қабырғасында болу керек. Содан кейін баланы осы жайдеп-жайдеп осындай сұрақтарды қою арқылы, осындай сұрақтарға жауап беру арқылы бала қандай мамандыққа бейім және қандай мамандыққа бару керек. Міне осы сұрақтарға жауап бере аламын. Мектеп пен ата-ананың жауапкершілігі дейсіз ғой, яғни? Тікелей мектеп пен ата-ананың жауапкершілігі. Содан кейін бала өз мамандығын түсінгеннен кейін осы өмірдегі өзінің басты философиялық тұрғыда айтқанда басты мақсатын түсінгеннен кейін бала сол салада жоғары дамитын. Басты мәселе кәсіби бағдардың біздің мектепте болуы керек. Түсінікті, рахмет. Болашақ бағдарламасына жаңа мамандықтар енгізілгені белгілі, иә? Қазақстандағы жоғарғы оқу орындарына қандай да бір жаңа мамандықтар енгізілді ме, немесе қандай мамандықтар енгізілу керек деп ойлайсыз? Заманның ағымына қарай мамандықтарға да сұраныс өзгеріп отырады, иә? Келсем, жалпы қазіргі кезде соңғы әлемдегі пандемия болып жатыр, басқа да мәселелер болып жатыр. Сол мәселелерге сәйкес, сұранысқа сәйкес қазіргі кезде біздің нарықта да жаңа мамандықтар пайда болды. Ол IT юрист пайда болды, ол IT медицина пайда болды. Сәйкесінше қазіргі кезде әлемнің көбісі қашықтан оқуға көшіп жатыр. Яғни қазіргі цифровизация әлемі. Цифровизация әлемінде тікелей мамандықтардың барлығы IT сферасына көшіп жатыр. Мысалы IT юрист жаңағыда айтып өткендей, және IT медицина. Яғни онлайн қызмет атқару, иә? Онлайн түрде қызмет атқару, неге әлде қызметтің ішінде онлайн түрлері болса, соларды тікелей жұмыс орнында атқару мүмкіншілігі. Өйткені қазіргі көптеген анализ онлайн жүргізіледі, көптеген қағаз басылымдары онлайн жүргізіледі. Соның барлығы сол мүмкіншіліктер жаңағы түлекте болу керек. Сол үшін тек қана ол заңды білмеу керек, ол сол заңды платформаға жүктеу болсын, оның қалай анализ жасау керек болсын, соның барлығын тікелей осы мамандық береді. Қандай мамандықтар пайда болу керек?
Бұл сұраққа негізі нақты өзін нарықтың өзі жауап береді. Нарыққа қазір қандай мамандық керек? Әрине. Жоғары оқу орындар сондай мамандыққа, сондай сұранысқа сәйкес мамандықтар пайда болады. Ал қазіргі таңда қандай мамандықтар сұранысқа ие, қандай жаңа мамандықтар сұранысқа ие, басқашалап қояйын ендеше? Жалпы анализға келетін болсақ, 2019 жылы түлектер оқуды бітірді. Және IT саласындағы мамандардың жұмысқа тұру көрсеткіші 74%-ға дейін жетті. Яғни бұрынғы жылдардан қарағанда 6%-ға өсіп отыр. Тәкесінше біз осымен көріп тұрғанымыздай, осы салада сұраныс пайда бар, және сол сұранысқа сәйкес, сол сұраныс өзін ақтап отыр. Актуалды мәселелердің бірін қозғадыңыз, е? Жақсы тақырып, қашықтан оқуға өтті жоғарғы оқу орындарының бәрі. Бірақ Қазақстанда көп деп айтпай-ақ қояйын, бірақ қашықтан оқуға, яғни онлайн оқыту әдісіне өтуге дайын емес екендігін көрсетті жоғарғы оқу орындары. Осындай білім ордаларын біз қаншалықты заман талабына сай деп айта аламыз? Анау жылы рейтингті, білім беру бағдарламасының рейтингісінде 2000 білім беру бағдарламасы анализға түскен болатын. Соның 809-ы қашықтай оқытуға дайын. Ал қалғаны, яғни 50%-дан көбісі толықтай қашықтан оқуға дайын емес. Бұл дегеніміз қазіргі кезде біздің жоғары оқу орындар осындай сұранысқа ие саланы толықтай қамтымай тұр. Енді жаңағы екінші сұрағыңыз, бұл қаншалықты заман талабына сай. Қазіргі уақытты қарайтын болатын болсақ, актуалды мәселе болғандықтан бұл заман талабына сай емес. Осыдан кейін біз көру керекпіз. Біз осы жылда жаңа анализ жасаймыз, сәйкесінше біз басқа мәліметтер көретін шығармыз. Бірақ түпті сұрағына келген кезде, осыдан кейін көптеген білім беру бағдарламалары толықтай қашықтық оқытуға өтеді. Сәйкесінше, тікелей жоғары оқу орындарда қазіргі цифровизацияны дамыту ол бірінші орында тұр деп есептеймін. Жоғарғы оқу орындарының рейтингі қалай өткізіледі? Қандай критерийлерге байланысты? Және қаншалықты шыншыл өтеді? Негізгі рейтинг үш критерийден тұрады. Бірінші бөлім ол студенттердің мансаптық болашағы. Яғни оның ішінде жұмысқа тұру көрсеткіші, жалақысы және жұмысқа қаншалықты тез тұрады. Түлектердің, яғни, иә, сол жоғарғы оқу орнынан түлеп шыққан студенттердің. Түлектердің. Екіншісі ол білім беру бағдарламаның сапасы. Және үшіншісі ол студенттердің жетістіктері. Ол академическая мобильность болуы мүмкін, ол стартап болуы мүмкін. Осындай дүние. Яғни осы үш негізгі бөлімде тұрады. Енді неге бұл шынайы? Осыған менде үш жауап бар. Біріншіден, біз көп мәліметтерді, негізгі мәліметтерді тікелей жоғары оқу орынға қатысы жоқ ұйымнан аламыз. Мысалы, жұмыс беру көрсеткіші біздің рейтингте өте маңызы зор критерий болып табылады. Бұл критерийді біз тікелей трудовой ресурс орталығы бар. Трудовой ресурс орталығы бізге әр студент бір жылдың ішінде қаншалықты жалақы алды, қаншалықты жұмысқа тұрды, сол көрсеткішті береді. Табысына да қарайсыздар, яғни, жұмысшылар. Табысына да қараймыз, жұмысқа тұруды да қараймыз. Бірақ олар бізге берген кезде, мысалы, сіздің есімі Салтанат болатын болса, Салтанат осындай ақша алады деп көрсетпейді. Студент 1 осындай ақша алады, студент 2 осындай ақша алады. Сәйкесінше, тікелей біз кім алып отқанын білмейміз, бірақ осы жоғары оқу орын студенті осындай ақша алып отқанын білетін. Және жұмысқа тұру көрсеткішін білеміз. Яғни бұл дегеніміз мәліметтердің сапалылығы. Жоғары оқу орын бізді жұмысқа тұрды, әлде жұмысқа тұрмады, справка жинамаймыз. Екінші мәселе, біз жоғары оқу орнынан алатын мәліметтердің барлығын толықтай тексереміз. Оның ішінде жаңағы қаншалықты ол мәліметтер шынайыға сәйкес толықтай. Оның ішінде мөрі болуы мүмкін, басқа да мәліметтер болуы мүмкін, барлығын тексереміз. Және үшіншісі, негізі, біз методиканы құрған кезде неге шынайы? Біз тікелей жоғары оқу орындарымен бірлесіп, білім және ғылым министрлігімен бірлесіп методиканы құрамыз. Сәйкесінше, бұл методикаға бүкіл жоғары оқу орындар келісіп, білім және ғылым министрі келісіп, бүкіл критерийларды қарап отыр. Яғни ол бір жоғары оқу орын мүддесі, бір жоғары оқу орын мүддесінен көптеген дүниені білдірмейді.
Сіз қазір олардың тиімділігін, яғни жоғары оқу орындарының рейтингін түзу үшін қолданылатын әдістеме жайлы айтып отырсыз ғой, білім және ғылым министрлігімен келісіледі және жоғары оқу орындарының өздерімен келісіледі, иә? Барлығымен келісіледі, барлығымен нақтыланады, толықтай анализге түседі, толықтай эксперттермен бағаланады, содан кейін ғана осы методиканы, осы әдістемені біз рейтингте қолданамыз. Сәйкесінше, осы рейтинг, осы үш негізгі нүктемен шынайы деп есептеуге болады. Өзіңіз айтып жатырсыз, жұмыс берушілермен тікелей жұмыс істейміз деп, жоғарғы оқу орындарының тиімділігі, жұмысының тиімділігін анықтау үшін. Сонда сауалнама жүргізесіздер ме? Бұл жеке компаниялар ма, немесе мемлекеттік мекемелер ме? Қалай анықтайсыздар оның тізімін? Кімдер қатысады? Кімдер қатысады? Осы критерийді бағалау үшін әр мамандықтың өзінің эксперті болады. Егер де, мысалы, біз юриспруденция мамандығын саланы зерттейтін болсақ, біз осы юриспруденция саласында кем дегенде 5 жыл осы салада жұмыс деген, қазіргі уақытта жоғары оқу орында жұмыс істемейтін экспертті талдаймыз. Содан кейін ол эксперт жоғары оқу орын білім беру бағдарламасы болады, силабустары болады. Солардың барлығын жинап, біз экспертке береміз. Эксперт соны барлығын ашып, толықтай қарап, қаншалықты оқытып жатқан нәрсе маман қазіргі кезде керек. Иә, дұрыс айтасыз. Түсінікті. Университеттерден, яғни жоғары оқу орындарынан алдыртатын статистикалық мәліметтерде рөл ойнайды дедіңіз. Ол қандай мәліметтер? Силабус деп жаңа айтып жатсыз, иә? Білім беру бағдарламасы. Тағы қандай? Білім беру бағдарламасы, силабус бұл зерттеушілерге керек, эксперттерге. Ал енді рейтингқа тікелей ол инвестиция. Яғни қаншалықты жоғары оқу орын, жоғарғы оқу орынға ақша құйылады. Сол мәліметті қараймыз. Цифровизация бөлімі бар. Қаншалықты жоғары оқу орында онлайн платформа бар. Қаншалықты онлайн платформада жұмыс істеу мүмкіндігі бар. Соны қаралады. Содан кейін ары қарай, мен қазір негізгілерін айтып көрейін. Академ мобильность бойынша қаншалықты студенттер, оқушылар, түлектер басқа елге барып, басқа жоғары оқу орынға барып, оқып шыққан туралы мәліметтерді қараймыз. Бүгінгі таңда біздің елімізде әлемдік рейтингтің тізімінен табылған жоғарғы оқу орындары бар ма? Жалпы әлемдік рейтингте қазір көп тарапта QS рейтингі көп жерде естіледі. Ол тікелей шетелде бүкіл жоғары оқу орындарды қамтайтын рейтинг. Ол рейтингте біз, мен қателеспесем, 3 жыл қатарынан 500-діктің ішінде еніп отқан ол Евразия ұлттық университеті бар. Алматыдағы Аль-Фараби университеті бар, ұлттық университет. Қателеспесем, бір жылдары Әуезов, оңтүстік Қазақстан облысындағы Әуезов университеті кірген болатын. 500-діктің ішінде. Жалпы, біз көріп отқандай, соңғы жылдары біздің жоғары оқу орындар осы рейтингқа кіріп, осы рейтингті ары қарай дамуға өздерін жұмыстарын атқарып отыр. Одан бөлек жеке вуздар бар, КИМЭП, КБТУ деген сияқты. Олар да ол рейтингтің ішінде кіріп отқан болды. Тағы 2-3 ай бойы әрбір жоғарғы оқу орынмен жұмыс істейміз, құжаттарды жинаймыз деп жатсыз ғой. Жалпы рейтингті түзу үрдісі қай аралықта өтеді? Жылдың соңына қарай ма? Қаншалықта жиі өтеді? Алғашқы жылдың 2 айында методикасын бекітеміз, әдістемесін жоғарғы оқу орындармен білім және ғылым министрлігінен. 3-ші айдан бастап, басында, иә? Оқу жылдың басында. 3-ші, 4-ші айлардан бастап біз маусым айына дейін мәліметтерді жинаймыз, жоғары оқу орындарға түсіндіреміз, көрсетеміз, видео түсіндірілу болады, оларға текстовый түрде түсіндірулер жібереміз. Сәйкесінше жоғары оқу орындармен 3 ай осылай тікелей жұмыс істейміз. Содан кейін 3-ші бөлік ол біздің жұмыс. Біз толықтай рейтингті анализға түсіреміз, әр мәліметті жинаймыз, өте көп қиын жұмыс, өткені 2000 білім беру бағдарламасының ішінде қаншама мәлімет бар. Соның барлығын дұрыс жүйеге келтіріп, нәтижесінде жылдың соңында біз рейтингтің нәтижелерін айтамыз. Осы тақырыпқа байланысты тағы да алып қосарыңыз бар ма? Жалпы соңында, Салтанат, бір рұқсат етсеңіз, бүкіл ата-аналарға, бүкіл қазіргі таңда оқушыларға айтар бір сөзім бар. Қазір барлығымыз міне ұбт тапсырып жатырық. Оқу жылының аяғы өте маңызды кезең. Барлықтарыңызға алдымен ұбт кезеңінде сәттілік, жақсы тапсырыңыздар, армандаған ұпайларыңызға, балдарыңызға жетіңіздер.
бірақ енді екінші дүние бар. Ол жұмыс жоғары оқу орынды және мамандықты дұрыс таңдау. Сол кезде сіздер қателеспеңіздер, біздің рейтингті ашып көріңіздер, қараңыздар қандай мамандық қандай орында тұрған, қандай жоғары оқу орында оқу керегін, барлығын қаралап, барлығын саралап, содан кейін сіздер жоғары оқу орынға түсіңіздер. Барлықтарыңызға сәттілік. Түсінікті, рахмет. Біздің эфирге берілген уақыт осымен аяқталды. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.